қолы артқа кетіп қалады, өстіп уже бұл қол артқа кетті деген шықты деген сөз ғой. Иығы ше. Сырдария ауданы Тереңөзек ауылында тұратын 5 жасар Әдия сал ауруына шалдыққан. Оған қоса оқыс қимылдаса буындар шығып кете береді. Сондықтан көрші аудандағы сынықшы бұл үйге күніне бірнеше рет келеді. Жауырын ғой кетіп қап тұрған, бұның жауырын ойнамалы болып тұрған. Құдайым, жаным, жаным. Қанша астына мақта керек болды. Үстіп келіп кетем, келіп салып кетем, 7-8 осының өзінде де мысалы. Үшеу алты жер шығып кетіп тұрған. Қайта мен 8-ге дейін салатын тұрған. Әдияның анасы қызына диагноз 3 айлығында қойылғанын айтады. Кейін ем алып, бір жасқа келгенде қызының аяқ қолына жан біткен. Бірақ содан бері Әдияның буындары өте әлсіз, әрі ойнамалы, өздігінен шығып кете береді екен. Бармаған сынықшымыз жоқ, күнде сынықшы шақырамыз. Керек болса, мына көрші үлкен кісі әжеміз бар, сынықшы әже, соны қасымызға алып, қонып жататын күйге жеттік. Өйткені түн демей, таң демей қызымның аяқ қол буындары ыңғайсыз жатып қалған жағдайда киім кигізсем де даже мен андай аяқ киім кигізе алмаймын аяғына. Өйткені қазір мен аяқ киім кигізетін болсам тобығы шығып кетеді. Қай жерде буын бар барлығы шығады. Бізде баланы осылай екі қолынан көтере алмаймын. Қазір жасы 5.5-да, уже 5.5-да. Осы күнге дейін қазір 4 жыл болды күніге салдырумен келеміз аяқ қолдар буындарын. Қабырғамыз осылай көтереміз, мына кеудесінен ғана көтере аламыз баланы. Бұл иған кезде мына қабырғамыз сынып кетеді, мына қабырғамыз көбіне осыдан ұстаған кезде мына майысып ішіне кіріп қабырғаларымыз да сынады. Отбасының айлық табысы Әдияның мүгедектігіне байланысты алатын 83 мың теңгемен көпбалалы анаға үкімет беретін 42.500 теңге. Оның жартысы Әдияның еміне кетеді. Қалғаны ішіп жемнен аспайды. Алайда Арайгүлдің қазіргі бар арманы қызын емдету. Оған бірнеше миллион теңге қажет. Қазір еріктілер бұл соманы жинауды қолға алған. Өте ауыр дәрежеде дерті. Бір күнде бірнеше мәрте сүйек буындар шығып кетеді екен. Алла нәсіп қылса, халықпен бірлесіп қазіргі таңда қаражат жинап жатырмыз. Мақсатымыз шетелдегі еміне қаражат жинап, және отбасына баспана алып беру. Көпбалалы шаңырақтың баспанасы да жоқ. Қазір бір туысының сатуға қойған үйін уақытша паналап отыр. Райгүлдің айтуынша, күйеуімен 1.5 жыл бұрын ажырасып кеткен. Мәншүк Асаутай, Оңғар Саймұсаев, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.